И барлықтарына сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Нұртілек, және Сәлем, достар! Мен, в общем, Нұртілек деген досыма жаңағы вызов принять тастаған баламын. В общем, Нұртілектің каналына лайк басып, арнасына тіркеліп кетейік. Ал ендеше Нұртілектің видеосына кеттік. Иә, достар, бүгін біз деген Талап екеуміз өте керемет бір видео түсірейін деп жатырмыз. Яғни біз деген «Битва ютубер» деген видео түсірейін деп жатырмыз, достар. Бұл деген өте керемет видео болайын деп жатыр. Және, достар, мен деген осы көп уақыт бойы видео шықпағаны үшін сендерден үлкен бір кешірім сұрағым келіп тұр, достар. Және осы біздің 2021 жылдың ең бірінші видеомыз, достар. Енді осы 2021 жыл деген бізге өте күшті жыл болатын секілді. Яғни мен деген осы 2021 жылға көптеген мақсаттарым бар, соларға жетемін деген ойдамын. Короче, енді қазір біз деген Талап екеуміз «Битва ютубер» деген видео түсірейін деп жатырмыз. Енді біз деген екеуміз бір бірімізге үш үштен задание береміз, достар. Ол маған үш задание, мен оған үш задание беретін боламын. Және, достар, мен деген Талапқа үш задание бердім. Сондықтан ол қандай задание екенін көргілеріңіз келсе, міндетті түрде Талаптың видеосына кіріп кетіңіздер. Видеосы описанияда болады. Видео өте күшті болып шықты, достар. Міндетті түрде кіріп, каналына тіркеліп, лайктарына басып кетіңдер. Ал біз видеомызды бастаймыз, кеттік. Так, достар, уже біздің видеомызды бастамай тұрып, міндетті түрде менің каналыма тіркеліп кетулерін сұраймын. Себебі, достар, мен сендер үшін көптеген қызықты видеолар түсіріп жатырмын, сондықтан міндетті түрде каналға тіркеліп, лайктарыңды басып кетулерін сұраймын. Енді біз, достар, Талаппен, Талап екеуміз батылымызды көре берсеңдер болады, кеттік. Так, достар, егер сендер менің каналыма тіркеліп, лайктарыңды басып болсаңдар, біздің видеомызды бастаймыз. Так, достар, уже мен деген Талап маған қандай задание берген екен, достар? Давайте, бұл деген оңай ма, қиын ба, қандай тапсырма екенін, қандай тапсырма деп ойлайсыздар, міндетті түрде осы видеоның комментарийіне жазып кетсеңдер болады. Енді егер жазып болсаңдар, мен деген қазір Талап маған қандай бірінші заданиесі қандай екенін сендерге көрсететін боламын. Кеттік. В общем, Нұртілек бауырым, қалайсың? В общем, менің саған не заданиям, короче, ең бірінші заданиям: бір өзіңнің Инстаграм парақшаңа вайн шығарасың. Мысалы үшін, бір вайнға ол неше түрлі адамдар қосуға болады. Қиялыңа қарай істейсің вайн. Енді ол бір минуттан аспау керек вайн, бірақ ұзақ болмау керек сияқты ғой. В общем, сондай бір вайн түсір, күтемін сенен. Ё-моё, достар, короче, маған Талап уже бірінші заданиясын беріпті. Бірінші заданиясында, короче, ол маған бір кез келген бір баламен бір қызықты бір вайн түсір депті, короче. Ол үшін мен деген Нұржан Шип керек. Нұржан Шипті қазір мен деген шақырамын, сөйтіп мен деген онымен бір вайн түсіремін. Короче, бірақ менде бір идея бар, қазір сол вайнды түсіріп көремін. Және, достар, мен сізге ол вайнды қалай түсіргенімді сендерге көрсетпей ақ қояйын. Лучше бірден готовый бір сол вайнды көрсете салайын да. Короче, ол вайн қазір 3 секундтан кейін шығады. Бір, екі, үш, достар, міне, бір, екі, үш. Сен неге мен андайсың, ема? На, сен телефон ұстап ал. Ема, рахмет. Давай, давай. Так, достар, егер сендерге осы мана алдындағы вайн көрсеттім ғой, сол вайн ұнаса, міндетті түрде лайктарына басып, каналға тіркеліп кетіңіздер. Достар, барлығы сіздер үшін өте қиын болды ше негізі. Сондықтан міндетті түрде лайктарына басып кетіңіздер, барлығы сендер үшін ғана, достар. Енді бұл вайн қызықты болып шықты, маған ұнады, сендерге ше? Не, сендерге де ұнады деген ойдамын. Так, короче, енді мен деген Талаптың екінші заданиясын көрейік, достар. Ол қандай задание екен? Әйтеуір оңай болса екен. Давайте, Талап. Келесі заданиям: ТикТоктағы бір, мысалы, любой бір видеоға дуэт жасайсың. Мен соны күтетін боламын сенен. Екінші заданиям бұл. Так, достар, уже Талап маған екінші заданиясын беріпті. Екінші заданияға ол маған, короче, кез келген бір ТикТоктағы бір видеомен дуэт жаса депті. Қазір мен деген ТикТокты ашамын да, сол қандай видеоға дуэт жасайтынымды қазір іздеп көремін. Егер бір видео тапсам, қазір сол видеомен, короче, күшті бір дуэт жасап көремін, достар. Енді Қандай видео деп ойлайсыңдар? Қазір мен оны сендерге готовый түрін көрсететін боламын. Бау, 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 кеттік. Так, достар, уже мен деген мана ғана дуэт жасадым тиктоктан. Енді өздеріңіз көрдіңіздер, бағалап кетіңіздер. Енді мен деген профессионально түсірген жоқпын, себебі мен тиктокты көп түсірмеймін, но только Нұржанмен бірге жазда жарысқан едік қой, тикток жарыс, сол кезде ғана мен түсірген болатынмын. Болды, басқа дым түсірмедім. Енді бұл деген көп түсірмейтін видеолар, короче. Енді ата аса қатты күшті болып шыққан жоқ, но нормально, достар, маған нормально болды. Сендерге ше? Ну, короче, осындай дуэт жасадым. Енді қазір мен деген Талаптан үшінші қандай задание бергенін көретін боламын. Бұл үшінші задание, ең соңғы задание. Енді бұны да бірде орындап тастаймын деген ойдамын. Ал Нұртілек, в общем, мен саған үшінші заданием оңай болсын, потому что өйткені саған маған да шамалы ең соңында оңай задание бер, мен де саған оңай задание беремін. В общем, үйіңдегі қарындастарың, інілеріңе, бір қарындасың ба, інің ба, білмеймін, кім бар екен үйіңде, бірақ ең кенже балаға бір шоколад алып бересің. Любой шоколад, мына Альпен болсын, Сникерс болсын, Твикс болсын, любой шоколад бересің. Сол задание, в общем, соны видео түсіріп ютубқа саласың. Үшінші задание. Ал, достар, менің арнама және Нұртілектің арнасына тіркеліп кетіңіздер. Үшінші задание осы, оңай деп ойдамын. Көріскенше. Так, достар, короче, мен деген Талаптың үшінші заданиясын орындайын деп жатырмын. Енді мен деген қазір тәтеме бір подарка сыйлайын деп жатырмын. Бұл подаркада менде, міне, қараңдар, Альпенгольд және мына жерде, міне, казахстанский шоколад және Рафаэлло. Осы үшеуін қазір мен деген тәтеме беретін боламын. Бірақ тәтем, достар, ну, мен подарка беретінімді біледі, бірақ қандай подарка беретінімді білмейді. Сондықтан мен қазір осы үшеуін қазір сыйлайтын боламын. Бірақ тәтем осы түрін көрсеткісі келмей жатыр, сондықтан просто осыларды бере саламын, бірақ түрін көрсетпейтін боламын. Енді кеттік тәтеме. Так, достар, короче, мен деген, міне, осыларды қазір тәтеме беретін боламын. Міне, тәтем тұр, бірақ оның түрін көрсетпеймін. Міне, вот, мынау саған, с Новым годом, поздравляю. Так, достар, короче, мен де мана ғана өзімнің тәтеме шоколад, Рафаэлло, соларды, короче, бердім. Енді менің видеомды аяқтағым келіп тұр. Енді бұл Талаптың үшінші заданиясы оп оңай болды, достар. Мана оның алдында вайн түсірдім, тиктокта дуэт жасадым. Дуэтті, достар, мен деген, короче, тиктокта 2 сағат бойы іздеп отырдым. Сол кезде мен деген манағы видеоны тауып алдым, соны мана бірден бірден түсіріп тастадым. Короче, достар, бізде осындай видео болып шықты. Если что, Талаптың видеосының ссылкасы осы видеоның описаниясында болады. Міндетті түрде кіріп, подписаться етіп кетейік, достар. Оның да, ол Талап та қазір өте күшті видеолар шығып жатыр, сондықтан міндетті түрде лайк, подписка және менің де каналыма лайктарына басып кетулерін сұраймын. Егер, достар, осы видеоға 40, 35, 40 лайк жинасаңдар, мен деген уже келесі видеоны шығаратын боламын, достар. Келесі видео енді бытовой болмайтын шығар. Енді мен деген өзім жалғыз түсетін сияқтымын. Енді бір идея бар, соны может түсіремін. Короче, достар, бізде осындай видео болып шықты. Лайктарыңды басып, каналға тіркеліп кетулерін сұраймын. Талаптың үшінші заданиясы вообще изи болды, короче. Короче, давайте, аман сау болыңдар, келесі видеода кездескенше.